Өткен жұмада Балқаш маңындағы әуе апатынан аман қалған Орынғали Зікербаев қазір дәрігерлердің қатаң бақылауында. Науқасқа бірнеше ота жасалып, беті бері қараған. Әйтсе де сол күнгі жан түршігерлік оқиға көз алдынан кетер емес. Орынғали Зікербаев өз көлігімен Балқаш маңындағы аралға жұмыс бабымен шығыпты. Алайда темір тұлпары істен шыққасын діттеген жеріне ұшақпен жетуді ұйғарған. Бұрында әуежайынан ұшаққа отырып көкке көтерілгеніне 10 минут өтпестен әуе кемесі төменге құлдилаған. Матур істемей қалды. Бұл совет көз ашуыма жолды ойлаған істемей қалды. Жерге жалып қалды. Бір қанатмен бар түсті. Бір қанат. Сол жата қанатпен бар. Жанымен құлады. Бір жанымен. Ұшықтырған жанымен құлады ма сонда? Иә, сол жанымен құлады. Көмені сол жа сол салды ұдарды өзіне. Ауыр соққыдан тізгінде отырған ұшқыш тіл тартпай кеткен, ал періштесі қағып аман қалған Орынғали ұшақтан өз бетімен шығыпты. Әуе кемесінің гүрсілін ести сала маңайға жиналған тұрғындар бірден ұшқышты сыртқа шығарып, жәрдем шақырыпты. Апат болған жерден 300 метр қашықтықта 7-ші аурухананың травматолог дәрігері еңбек демалысында жүрген екен. Ол дереу оқиға орнына жетіп, ауыр жарақат алған науқасқа алғашқы көмек көрсеткен. Оказана вся необходимая первичная помощь. Бірден алғашқы көмек көрсеттім. Мен келген кезде науқас есін біліп сөйлеп жатты. Ауруды басатын дәрі-дәрмек беріп, санитарлық авиация қызметінің келуін күттік. Дәл осы дер кезінде көрсетілген алғашқы көмек зардап шеккен адамның өмірін сақтап қалуға мүмкіндік берген. Бұдан кейін апат болған жерге санитарлық авиацияның тікұшағы шақыртылған. Ондағы қызметкерлер науқасты 1,5 сағат ішінде Алматыдағы нөмір 7-ші ауруханаға алып келіп, дәрігерлердің қолына тапсырған. Ақ халаттылар Орынғали Зікірбаевқа шұғыл ота жасапты. Ол жабық бас сүйек ми жарақатын алған. Жеткізілгенде жағдайы өте ауыр болды. Жамбас сүйектері мен омыртқасы сынған. Қазір науқастың беті бері қарады. Үш айға дейін оған төсектен тұруға болмайды. Бұл оны толық оңалту үшін қажет. Болашақта науқас өз бетімен жүріп тұра алады. Дәрігерлердің айтуынша науқастың жағдайы қанағаттанарлық. Ол ауруханада әлі 1 айға жуық жатып ем қабылдайды. Ақ халаттылар осы уақыт аралығында әуе апатынан аман қалған азаматты аяғынан тік тұрғызуды көздеп отыр. Ал азаматтық авиация комитеті екі адамды ұшақтың не себепті құлағанын әлі де тергеп тексеріп жатыр. Айдана Мейрамбайқызы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.